Қаламызда бокстан жастар мен жасөспірімдер арасында республикалық турнирдің жалауы көтерілді. Байрақты бәсекеде еліміздің бірқатар аймақтарынан келген былғары қолғап шеберлері өз өнерлерін көрсетпек. Шараның ашылу салтанатына арнайы келген қала әкімінің орынбасары Ғани Рысбеков жарысқа қатысушы жеткіншектерге сәттілік тіледі. Әскерлерінің Ауған елінен шығарылған күні құрметіне орай өткізіліп отырған дүбірлі жарысқа қаламыздағы Ауған соғысына қатысқан ардагерлер дән риза. Мерекемізді ескерген барша жұртқа алғысымыз шексіз дейді олар. Ауған жерін кеңес әскерінің бір жолды тастап шыққанына 29 жыл, соның мейрамы жан жақта ресми көлемде, бүкіл есенгі көлемде өтіп жатқан шаралар. Мінекей соның бір куәсі бүгінгі өтіп жатқан Түркістан қаласында өтіп жатқан конкурста өтіп жатқан республикалық турнир Ауған соғысы ардагерлеріне арналған мінекей осы турнирдің куәсі болып отырмыз. Бұл турнирімізге Қазақстанның түкпір-түкпірінен Атырау, Қызылорда, Қарағанды, Ақмола облыстарынан, Алматы облыстарынан келіп жатқан жас жасөспірімдеріміз бар. Солардың барлықтарына жеңіс тілейміз. Бүкіл қазақстандық Ауған соғысына қатысушылармен және бүкіл кеңес одағындағы осы соғыстың, сұрапыл соғыстың куәсі болған жігіттердің барлығын бүгінгі мейрамдармен шын жүректен құттықтаймыз. Барлығына денсаулық тілеймін. Барлығы аман есен отбасының алдында, елдің алдында аман есен осы жас ұрпаққа патриоттық тәрбие беріп жүруіне тілектеспіз. Сайдың тасындай сайып қырандарын жарысқа үкілеп алып келген бапкерлер де бабындамыз дейді. Сондай-ақ жарыстан тек жүлде күтеміз деп отыр. Кеңес одағының әскерлерінің Ауған жерінен шығуына 29 жыл толуына байланысты жастар және жасөспірімдер арасындағы республикалық турнир өткелі тұр. Қазақстанның көптеген облыстарынан спортшылар келіп жарысымызды бастадық. Түркістан қаласы Әпсалам Нұрмаханов атындағы олимпиада резервін мамандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің жаттықтырушысы бокстан. Қазір осы жастар және жасөспірімдер спортшыларды әкеп жарысқа қатыстырудамыз. Шәкірттерімізден жеңіс күтеміз. Алдағы уақытта жеңіспен қуантамыз деген ойдамыз. Жалпы жұртшылықтасу спорты түркістандық спортшылар үшін бүгінде таңсық емес. Десе де жүйріктен жүйрік озар жарысқанда дейді дана халқымыз. Турнирден жерлестеріміз тек жүлделі орындардан көрінер деген үміттеміз. Әбдірахман Қыдырбек, Медет Бірәлі, Тұран, Түркістан.